Облыс орталығында медицина саласы қызметкерлерінің спартакиадасы басталды. Осымен 53-ші рет өткізілген дәстүрлі байқау биыл денсаулық сақтау саласының ардагері Тұрғанбай Маханұлының 80 жылдық мерейтойына арналып отыр. Денсаулық сақшылары спортпен шұғылданып, салауатты өмір салтын қалыптастыруды дәстүрге айналдырған. Медицина саласы қызметкерлерінің арасындағы спартакиада сөзімізге дәлел. Ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын іздеген дәрігерлер жарысқа жоғары дайындықпен келіпті. Қаладағы емдеу мекемелері мен оқу орындарынан құралған 26 команда волейбол, баскетбол, шағын футбол, арқан тарту, тоғызқұмалақ, асық ату, балық аулау сияқты 10-нан астам спорттық сайыстарда сынға түседі. Жарыс бір айға созылады. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер медицина қызметкерлері күні қарсаңында марапатталатын болады. Жыл сайынғы деңгей артып келе жатыр. Өйткені қазіргі таңда медицина саласының қызметкерлерінің бәрі спортқа деген ойлары, көңілдері жақсы. Өйткені бізде медицина саласының әр медицина ұйымында спорт залдар, жаңағы футбольный поле, баскетбольный поле, басқа да тренажерлық залдар қазір көбейіп келе жатыр. Денсаулық адамның кепілі. Медицина қызметкерлері салауатты өмір салтын нағыздаушы, халыққа жеткізу болып есептеледі. Сондықтан осы спартакиаданы өткізіп, халыққа көрсетіп, сөзбен емес, іспен көрсетуін жағдайымыз бар. Ал енді биылғы спартакиада дәрігер Махановтың аты Айдар тағып өткізгенін айтып отыр екен. Соған байланысты мен оған көп рахмет айтамын.